Сәлем достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз қонақ күткенде дастарханның сәнін ашатын жеңіл тамақ түрін жасайтын боламыз. Ол үшін бізге мына видеода көрсетілген заттар қажет болады. Ең алдымен нанды осылай оқтаймен жұмсатып аламыз. Екіге бөлеміз де тіс тазалағышпен қыстырамыз. Нандарымыздың формасы осылай әдемі болып шығу керек. 180 градусқа 7-8 минутқа духовкаға салып аламыз. Кептірілген нанымыздың ішіне майонез, балық шабағын, тұздалған қиярымызды және аскөгімізді салып, осылай орнатып шығамыз. Міне, қараңыздаршы, қандай әдемі жеңіл тамақ түрі шықты. Егер сіздерге видео ұнаған болса, каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз.